Жалғастырайық. Қазақстанда 18 мыңнан астам адам еңбек ақысын ала алмай жүр. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің мәліметінше 600-ге жуық кәсіпорын жұмысшыларына 4,4 миллиард теңге берешек. Аталған ұйым басшыларына 657 нұсқама беріліп, шамамен 87,5 миллион теңгеден астам айыппұл салынды. Биыл мемлекеттік еңбек инспекторлары 15 мыңнан астам адамның құқығын қорғады. Нәтижесінде жалақысын ала алмай жүрген жұмысшыларға 4 миллиард теңге қаржы қайтарылды.